Nobdaga kirish үшін kez kelgen браузерді ашамыз. Сол жеріне nobd.is деген сайтты таңдаймыз. Сол кезде авторизация шығады. Логин тереміз. Логині сандардан тұрады да, паролі. Мысалға біздің мектептің паролі осылай болады. Кіру жасаймыз. Кіру жасағаннан кейін мектептің кілтін сұрайды. Ол кілт егер компьютеріңізде орнатылып тұрса, компьютерді басасыз. Флешкада болса, флешканы басасыз. Картридер бойынша жеке куәлік бойынша кіретін болсаңыз, жеке куәлікті басасыз. Бізде компьютер таңдалып тұр. Осының ішінде мектептің кілтін таңдаймыз да, ол жерде аутқа кіреміз. Өйткені бұда кіру. Ал қол қою, екіншісімен қол қоямыз, біріншісімен активация жасаймыз. Паролін жазамыз. Кіреді. Базаға кіргенде мектептен кетіп қалған мұғалімді шығарып көрейік. Ол жерде біздің мұғалімдер, қызметкерлер, оқушылар контингент болып тұрады. Қызметкерлердің ішіне кіреміз. Кімді шығарғың келеді, соның атын басқа 3 әрпін жазамыз. Жұмыстан шығару. Бұйрық номері бізде. Мысалға, қанша бұйрық номерімен келіп тұр. Соны жазамыз. Қай күнмен шықты? 31 тамызбен шықты. Не үшін? Үшін шықты, соны жазамыз. Тексеріп көрейік. Кетіпті. Келесі.